Сәлем, сәлем! Каналға тіркеліп, лайк басып, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Бүгін осы йогурттер және колбасалар туралы видео жүктегім келді. Құрамын көрсеңіздер болады. Именно осы клубничные жеуге кеңес бермеймін, ал мынау сливочный болады. Составын оқып шықтым. Тамақ, тағамды алар, тұтынатын кезде, өтініш, міндетті түрде оқыңыздаршы. Денсаулық өзімізге керек. Міне, йогурттың түрлері: Данон, осылар. Міндетті түрде составын оқыңыздар. Мен жай видеоға түсіріп көрсеткенім барынша. Келесі видеомда мен анық оқып көрсететін боламын. Қазірде, қазірше видеоны жүктеп, алдын ала дайындап жатырмын. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазамыз. Міне, колбасалардың түрлері: Туркестан, мусульманский, особая. Дәмдері өте дәмді болады, бірақ қолдануға кеңес бермеймін. Болат ика. Іске сәт, дендеріңіз сау болсын. Әрқашанда тамақты тұтынатын кезде міндетті түрде составын оқыңыздар. Халал десе, онша сене бермеңіздер.